исламда әйеліне қол көтеретін еркектен төмен еркек жоқ. Біліп алыңыздар. Әйелге күші жететін еркек дейді, ондайды. Еркекке күші жете алмайтын. Оны бишара дейді. Себебі көзіменен, сөзіменен басқарса, қол көтерудің де қажеті жоқ. Әйел кісіге көзіменен тік қарасаңыз да жылайтын адам өзі. Негізі, сөйтіп басқарсаңыз, сөйтіп басқарылады да. Әшейін тік қарасаңыз, 2 минуттан кейін өзінен өзі сыңсу айтады. Бірақ соны істей алмайтын еркектерге мен таңым бар. Анау бишара сөйлей алмай, ақылды сөз айта алмайды, сосын бірден жұдырыққа көшеді. Бауырлар, біліп алыңыздар. Үйден бірінші кетіп үйренген әйел кісі екінші де кете береді. Үйде еркектің соғуына үйренген әйел екінші де таяқ жегісі кеп тұра береді. Осы нәрсе өмір бақи қалады. Дұрыс. Пайғамбарымыз оны мүлде сызып тастамаған. Әйел кісіні ұруға дінде орын қойылған. Бірақ ол шариғи бір үлкен нәрселерменен, себептермен. Оның өзінде де бетіне ұруға тыйым салған пайғамбарымыз. Бетіне, жүзіне ұруға. Біздің кейбір жігіттер әйелін екінші көрмейтіндей қылып тепкілейді. Ей, бауырлар, әйел деген ол ана ғой. Түсінесіз ба? Ана. Сіздің балаларыңыздың анасы. Сол балаларды тәрбиелейтін адам. Жарайды. Ақыры белгі беріп тұр екен. 1-2 жылы сөзге қоймады. Қаттық сөзге келмеді. Ақыры болмағасын барып, енді 1-2 кішкентай күш көрсетсеңіз мақұл. Бірақ енді оны екінші тұрамайтындай ұрудың қажеті жоқ қой. Одан кейін мен таңым бар, сондай қып төмпештеп алып, қайтадан мен сені сүйдім, күйдім дейді. Анау әйел кісі де соған әйтеуір мәз оған. Таң қалам мен өз басым ондайды көрмей, енді Құдай сақтасын да, бірақ сондай нәрсеге өте қатты таң қалам, бауырлар. Шыны керек, әйелдің жүзінен ұруға тыйым салған, бауырлар.